Сәлем, достар! Мен сіздермен бірге Еракизек каналы және менің туысқаным Елдос. Біз бүгін сіздермен бірге Майнкрафт ойнаймыз. Менің қасымда досым Елдос, өте өте Майнкрафттан тәжірибелі және бұның каналы да бар. Тіркеліп, лайктарыңызды, каналға тіркеліп кетіңіздер. Және де біз ойынымызды бастаймыз. Кеттік. Біз бірінші не істейміз, дос Елдос? Біз мына жақта, біз дос, туысқан Еразыл. Біз мына жақта үй салдық, достар, қараңыздар. Мына жақта біздің үйімізде, міне, ров қаздық. Бұның бәрі өте қиын болды. Бір аптаға созылды. Жаман қиын болды салуымыз. Біз бұл қазір мына үйімізді көрсетеміз. Үйіміз өте шағын. Ау. Қазір біз мына жақта бір үйімізді былайынан қоршап, жаман қиын болды, достар. Негізі бізге өте қиын болды. Смело лайктарыңызды басуларыңызды сұраймыз, достар. Және де каналға тіркеліп Иә, каналға кетіңіздер. тіркеліңіздер. Және де менің өтінішім бар. Ссылкасын описанияда қалдыратын боламыз. Менің Азмен 06 деген өзімнің арнам бар. YouTube арнам бар. Соған жазылып кетулеріңізді өте қатты сұраймын, достар. Бұл өте үлкен сұраныс менің атымнан. Иә, міне, үйіміз өте шағын. Өте шағын, өте шағын даже. Біз кеттік неға? Біз заттардың бәрін табу жаман қиын болды. Мына ресурстар, мыналардың бәрін. Біз қайсымыз бар еді, кешіріңіз, қайсымыз бар еді, сол қайсымыз бүйтіп мыналарды әрең дегенде тауып, кесіп, сонда қайсымыз не алып қалды, күші кетіп қалды, сөйтіп үйімізді нормально бітірдік әрең дегенде. Иә, достар, лайк басыңыздар. Бүгін біз сіздерге үйімізді Ай, мен шыға алмай қалдым. Ой, мен түсіп кеттім енді. Саған блок айтып берші. Тоқтай тұр. Қаш, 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 қаш. Кешіріңіздер, достар. Бұл жерде біз құлап түстік. Бұны Ей, мен білмедік. ұтпа, мен ұтпа. Бір, екі, үш деген секіресің. Бір, екі, үш. Е, мал, не ауырасың? Тоқта, тоқта. Тоқта, мен сенің жағыңнан шығамын. Мін. Тоқтасай. Достар, біздің видео қазақ тілінде өткізіледі. Сіздер көріп тұр. Ой, кешір. Қазақ тілінде өткізеді. Сол үшін біздің каналға жазылуларыңызды сұраймын. Ой. Уй, бір. Онда маған блок әкеліп бер. Неге бір апта? Бізді щегол деп ойлап, бізді черт деп Ойнамайды деп ойласаңыздар, бірақ біз айтайық, бұл ресурстар өте қиын, достар. Міне, қараңыздаршы, міне, мына панельдерді табу. Біз даже үйімізді 5-6 рет жоғалтып алдық та, әрең дегенде таптық қой. Неге бір апта десеңіздер, біз біздің сабағымызға байланысты ойнамадық. Аптасына 3-4 ақ рет ойнадық. Иә. Еще олардың көбісі демалысында. Иә, біз сол 3 күннен, 2 күннен қосып қосып, сонымен 7 күн шығады, бір апта шығарып отырмыз біздің достар. Смело, смело лайктарыңызды басып, каналға тіркелулеріңізді сұраймыз. Бұл біздің атымыздан өтініш. Біздің Жалпы енді үйіміз көріп тұрғандарыңыздай, зомбилар келмейді, кіре алмайды. Жалпы даже өзіміз де кіріп, өзіміз де шыға алмай қалған кезде болды. Так, міне, достар, Ой, қазір. достар, мен құлап кетейін дедім. Достар, қазір секіретін боламыз ана бетке. Секірдік әйтеуір, Тоқта, секірдік. Ерасыл, мен қазір кирка апарамын. Секірдік әйтеуір, секірдік. Мына үй жағымызға деген. Мына қараңыздар, міне. Неге бұны Панельдер. шұңқырды неге қазғанымызды деп сұрасаңыздар, бұл жерге зомбилар келе алмайды. Және де бұл жерге зомбидің келгенімен мына шұңқырға оп етіп құлап түседі. Кейін күннің сәулесі шыққанда олар өздеріңізде не болатынын білесіздер. Ой! Ой! Кирка! Жұмыс, күрек, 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 күрек. Қазір, қазір. Лопата керек маған. Бізде артық дауыстар шығып жатқан үшін кешіріңіздер. Бірақ та бізге каналымызға тіркеліп обязательно. Келесі видеода біз шейдермен түсіреміз және де серверде ойнайтын боламыз, достар. Иә. Азмен 06 каналына міндетті түрде тіркеліңіздер. Бұларда да жақында видео салатын болады. Иә, достар, мен онда көп видеолар саламын. Бір жанрда емес. Қайдасың? Және де менің Инстаграм парақшама тіркеліңіздер. Нұран деп терсеңіздер шығады. Әрине, неге Нұран? Өйткені менің жұмыстарыма байланысты Лава беріш. менің жұмыстарыма байланысты қателесіп Нұран деп жібердім. Кейін сөйтіп жазылды. Кейін мен жаңадан тіркелет ашатын болам. Ал ВК нем бойынша менікі Ерасыл Базарбай деп жазсаңыздар шығады. Мен ол жерге Майнкрафттан түрлі-түрлі видеолар саламын. Және де біз мына шұңқырға бірінен кейін бірі секіріп жатырмыз. Күрек бер. Ау? Лопата бер жерші, досым. Бердім ғой. Достар, бізде қазір түн болып қалған сияқты. Қазір Лопата зомбилардың берме. келетінін көрейік. Келмей ма, келе ма олар өзі? Иә, бізде зомбилар келуі тиіс. Де. Және де біздің мына шұңқырға түссе, бізге өте жақсы. Кеттік, ера. Ұйықтап алайық. Және бізде зомбилар жоқ көрінбейді. Менің досым емес, туысқаным ұйықтап жатыр. Мінекей, түрін қараңыздар. Азмен 06 каналы. Мына тіркеліңіздер. Бұл міндетті түрде болатын болсын. Біз ендеше ойынымызды бастайық, біз кеттік. Бізде дубтар табу өте қиын болды. Және мына үйді қоршап салу өте өте қиын болды. Біз палочкаларды әрең таптық. А, зомби, зомби. Міне, бізге еще зомбилар шабуылдап жатыр. Азада, представьте. Достар, біз шахтамызды көрсетейік, мінекей. Иә. Шахтамызда біз әйтеуір жүрген кезде бір не тауып алдық, о да мынандай не істей салдық. Біз әрең дегенде міне тауып алдық, жиді мынандай не алтындарды, ай. Көрдіңіздер? Железалар тауып әрең дегенде жүрдік. Ай. Железа, угольдер жинау Ерасыл, өте сенде не қиын. бар ма? Кирка бар ма? Жоқ. Мен қазір саған кирка беремін да. Сен астынан заттар жаса да ше. Мінекей, біздің каналымыз дәл осындай. Бұл телефон жақында алдым мен өзі. Сондықтан мен өз видеоларымды қатты жүктеуді бастадым бұл каналда. Ой, ера, қайтадан түсіп кеттің ба не? Иә, иә. Біздің каналға тіркелулеріңізді тағы да сұраймыз. Ера, мияға келсей. Қазір шұңқыр шығайық, шұңқыр деп. Қазір тоқаш тамақ жеп алу керек секілді бізге. Кесе, кесе, Ерасыл, Бізде кесе. тамақ бар ма? Бірақ тауық еті бар екен. Қазір жеп алатын боламыз оны. Бер кесе, берсей. Мияға келсей. Қазір мені Азымен 06 туысқаным шақырып жатыр. Менің подписчиктерім өте аз бірақ та. Мінекей, бізде мод жоқ еще. Ей, ұра алмай қалдым. Е, ұрма, ұрма, ұрма. Біз Енді- смело лайк басуларыңызды сұраймыз. Біз ендеше ағаш теріп бастайық. Ағаш теріп бастайық. Біз сіздерді өте миларыңызды қатырған боламыз. Болған деп ойлайсыздар. Қазір үй қинап кеттік. Қазір тоқта тұрыңыздар, мен үйде барып балталарымды әкелейін. Үйде балта болу керек. Иә, иә, білем. Ей, Ера, Кейін мына жаққа келші. Че-то мына маған ұнамай жатыр. Не болды? Че там, бізде балта жоқ қой. Бар сияқты еді ғой. Қазір верстактан жасай саламын. Е, бері келсе. М? Че-то мына жақта бір қызыл нәрсе бар сияқты. Даже өте қызыл. Не болды? Ана жақта үш береза былайынан төбеге көтеріліп тұр, ә? Қой. Иә. А бізде береза жоқ жанымызда. Е, мына жаққа, иә, дұрыс, дұрыс, соқтым бара. Что-то так непонятно. А, ай, вот осы жер менің нервыма тиді. Не болды? Ең артынан ер. Ух ты. Дұрыс жақпен бара салайық. Ай. Мен че там өлетін секілдімін, достар. Мен оңайға қойып қойдым. Әйтпесе бұл жерде мен өлмей шықпайтын секілдімін. Және де бұл жер мені қорқытады. Ай. Тік-тік. Мен сендерге тағы бір канал ұсынатыным, ол Али Кезек Ұзақ, ұзақ, каналын ұзақ. тіркеп көріңіздер. Өте Қара. күшті канал. Мынаны қара. Өте күшті канал. Бұның астында не бар деп ойлайсың? Өте күшті канал. Қаш. Бұл железа. Ух ты. Бұл менің саған қойған тұзағым болатын. Соған түсті. Тоқта, железо. Бері келсе, рас. Мына жақта железалы көп, рас. Мен кейін барам. Мен ағаштар жинаймыз. Мен мына жақта железо жинаймын. Ағаштар жинап бастайық. Біз сіздермен қоштаспаймыз, тек қана кездескенше дейміз. Және де сау болыңыздар, достар.